Сәлем, достар! Сендермен Нұр KZ арнасы. Біз бүгін «Жер бетіндегі соңғы күн» дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Қазір біз радиовышкаға келдік. Міне, радиовышкада тұр. Радиовышкада біз, достар, полицияларды кездестірдік та. Қабақ па, толстяктар бар ғой, сол толстяктарды кездестірдік. И сол жерде полицияда офицерлер жүр, достар, прикинь. Ну, қазір өздерің көресіңдер. Достар, каналға жазылып, лайкпен қолдап кетейік. Міне, голодный толстяк тұр мына жерде. Бұйырып қашып кетеміз. Өлі, бұйырғанда 10 жаны кетіріп жатыр, достар, көрдіңдер ма? Менде уже хп, хп, не дейміз, короче, жаным аз менің. Достар, бұл «Жер бетінде соңғы күннің» төртінші бөлімі. Үшінші бөлімін көрген шығарсыңдар, көрмесеңдер, сол жақты қараңдар, сол жерде болу керек. Полицейский участокты тазалаған болатынбыз. Әрине, ол кезде взлом еді, бұл оригиналы, достар. Бір мен екіде мен сөйлемегенмін, сөйлемей түсірдім ғой. Енді көп видеода сөйлемей түсірдім, бұл екінші видеом сөйлеп түсіріп жатқаным. Қазір көресіңдер, достар, өздерің. Мына мотельді тазалап тастағаным. Қазір мотельге барамыз, достар. И сөйтіп мына, короче, бункер Альфаны тазаладым жаңа. Оны түсіруге үлгермедім, бірақ та түсіру керек еді. Немесе қазір орманға барамыз. Не болса, достар, заправкаға, құдай қаласа, барамыз. Енді менің уровенім жетпейді. Уровень жетеді ғой жетуіне, бірақ та менде дұрыс оружие жоқ. И сөйтіп мен жаңа битім, бинт, короче, жан көбейтетін нәрсенің бәрін бункер Альфада құртып тастадым. Құртқан кезде жасыл талон бар ғой, сол жасыл талон.